Соңғы бір жылда мәжіліс 18 заң қабылдап, сенаттың қарауына жіберген. Бұл туралы бүгін президенттің қабылдауында болған мәжіліс төрағасы баяндады. Ерлан Қошанов Қасым-Жомарт Тоқаевқа төменгі палатаның қазіргі заң шығару қызметіне қатысты есеп берді. Бүгінде отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл, цифрландыру, ғылым, бизнес жүргізу секілді нормаларға түзетулер енгізілген. Қазір мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша бюджет, су, құрылыс кодекстері сондай-ақ бірқатар маңызды заң жобалары қаралып жатыр. Сондай-ақ мәжіліс төрағасы аманат партиясының жұмысына тоқталды. Жер аманаты жобасы аясында 2 жыл ішінде 10 миллион гектардан астам жер мемлекетке қайтарылған. Жыл басынан қарсыз қоғам жобасы аясында қаржылық сауаттылықты арттыру курсы ұйымдастырылып, 15 мың адам оқудан өтті. Жыл соңына дейін тағы да 750 мың азаматты оқыту жоспарда бар.